Сәлем достар, мен бүгін достар, бүгін біз видеоны түсіреміз достар. Бүгін бір граппа мен Греннидің көз жанатын бір нәрсені істейміз. Бүгін біз 1.0 деген версияны түсіреміз. Қазірше стокқа қоямыз. Иә достар, стокқа қою керек бізге. Әлге сток қоямыз. Стоп. Енді достар, біз қосылдық. Енді достар, мені мынаны жауып тастайық есікті. Давай енді шақыра береміз осы Гренниді мен граппаны шақырайық. Онда тағы да шақыра берейік оларды. Бізге бүгінше бір тоқ ұратын граппамен атып жүрген нәрсемізді сол керек болады. Әлде пистолеттің керек болады. Соны да пистолетпен де екеуін де не істеу керек. Енді достар, тез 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 болсыншы мына граппа мен Гренни неғып болмайтынын білмеймін достар бұлар. Тез болсыншы достар, мынау міне келе жатыр достар, әрине дегенде келеді осы Гренни ше. Сондықтан бұл анаулардың мынаны ашып көрейік, мына шкафтан. Сонда табуы мүмкін. Табылмады. Міне мынадан қарауымыз керек мүмкін. Жоқ болды, тағы да жоқ. Достар, мына жақта не табылады? О, мынаны керек болады достар, осыны. Не істеуіміз керек біз? Қуып жүр екеуі. Енді қақпан қойып қояды Гренни. Ал енді достар, мына астыға кіріп мынаны бұзайық. Сосын бізге не керек болатынын білеміз бәріміз. Содан кейін көреміз сол видеоны. О, айналды. Суымыз кетіп қалды. Гренни қазір келуі мүмкін. Бұяққа. Жоқ, бірақ Гренни граппаның көз жағына тез болсыншы достар. Тұрып тұрайық. Ол келген жоқ бірақ олар. Мүмкін. Ә? Гренни келіп жүр, ұстаз шылдырға келеді ол. Бір дауыс шығады деген достар. Енді гитараны ашып қойсаңыздар қайта жақсы. Граппа қайда екен? Граппа осы екінші этажда. А, жүр енді байнада. Енді достар, мына жаққа көтеріліп, тездетіп сіздерге соны көрсетейін не екенін. Мен тездетіп тауып берейік, тауып алайық дегенім. Тез табайық соны. Мынада ашарым мүмкін. Жоқ, бұл жақта. Қайда екен достар оны? Әйтеп пистолет тауып алсақ та болады. Мейлі достар, міне таптық. Осы керек болады. Байнаға түсе алмаймыз достар. Сондықтан біз атпай ақ қоямыз Граппа мен Гренниді. Ол үшін біз не істеуіміз керек? Бір жерге тығылып тұруымыз керек ол үшін біз. Граппа мен Гренни несі көріп қоя береді өздері. О, көрмей қалды достар. О, ана Граппа келе жатыр. Камераға, о, бізді көріп қойды. Камераға келе жатқан кезде көріп қойды. О, достар, біз алдап кете аламыз оны. Қайта алдай аламыз оны. Тез, тез, тез. Кетіп қалайықшы достар, арттарыңызға қарамаңыздар, қайта артыңызға қарамасаңыздар, ол көрмей қалады қайта. Біз атып жібереміз оны. Енді есік жауып алыңыздар, қашанда есік жауып алу керек бізге. Есік жауып алсаңыздар да болады негізі. Міне қазір мынаны. Қусаңыздаршы достар, оны атып тастасаңыздар болады. Міне, міне. Енді қалсаңыздар жүрек ұрып тұрады енді. Ұрып тұр. Міне Граппа мен Греннидің көзі жанады енді. Алдап кетейік оларды. Енді арттарыңыздан қалмайды олар. Міне Граппа мен Гренни келе жатыр алдымызда. Мә, оған жақта жатыр достар. Енді алып кетіңіздер. О, мә, достар, екеуі ақылды екен достар, көрдіңіздер ма? Иә достар, міне 4 минут болып қойыпты уже. Осындай осыны жасаңыздар, осыны жасап алып, осы Гренни мен Граппаның көзі жанады екеуінің. Қазір олар тірілтіп алып, қазір сіздерге көрсетейік. Тез сол жаққа барайықшы достар. Бірден барсаңыздар қайта. Мына жақта оғы жатқан еді, мына жақта. Мына жақта оғы жатыр екен, қараңыздар. Оқ, соның оғы бағана атқан кезде білмеймін қалай болғанын білмеймін достар. Енді тез, тез, тез. Енді байнада шығар ол Граппа. Тірілтіп алды. Кетіп қалды. Жақсы болды, ана ұйықтайын деп жатыр достар. Ұйықтағанын көрейік. Ұйықтағанға қаратқан жоқ ол. Е, достар, мына артқа қарай барайық. Мына жақта жатқан нәрсе уже. Мен Грандпа мен Гренни, Грандпа мен Гренни жетіп алайық оны. Мынаны алайық. Мына жаққа ұшып кетіпті ғой, достар, мынаны. Қалай ұшып кеткен мына жаққа. Енді ат жіберейік. Енді атып Гренниді атайық. О, Гренни енді келе жатыр екен. Енді оны да атып жіберейік. Міне, атып жібердік енді. Енді ананы атып жіберсеңіздер қайта жүрек ұрынбайды. Жүрек ұрынбайды қайта. Міне, тіріліп жүреді ол қайта. Ана аяғынан атып жіберіңіздер. Аяғын дейін қолай алмайды енді. Міне, міне, ақайлайды енді. Сендіран қараңыздар. Сендіран көрсетейік сіздерге. Міне, сендіран, достар. Бізге қарап қояды. Атып қоямыз, достар. Атынбайды екен, достар. Қайға шыққанын білмей қалдық, достар. Енді, достар, осы ұнап жатса, сіздерге лайк басып деп айтамын. Сіздерге лайк басыңыздар деп айтамын. Мен басқа амалым жоқ, достар. Мен сіздерге осыны көрсеткім келген. Тек қана лайк басыңыздар, комментарий жазыңыздар. Енді бүгінгі видеом аяқталды. Сіздермен болған менмін, достар. Бүгінгі видеом аяқталды. Сіздерге көрсеткен осы, көрсеткім келгеніміз сейф табылды осы жақтан. Осы бірден нөл бес ұнап жатса, сіздерге ұнап жатса лайк басыңыздар, комментарий жазыңыздар. Пока что аман болыңыздар. Бүгінгі видеом аяқталды. Сіздермен болған менмін, достар. Я Грандпа мен Гренни жол не істеді? Достар, біз енді видеоны аяқта салайық. Сіздермен болған менмін. Лайк басыңыздар, комментарий жазыңыздар. Пока что аман сау болыңыздар деймін сіздермен. Сау болыңыздар.